Барлықтарыңызға сәлем қыздар. Бүгінгі видеода біз осындай дамский пальчики тортын жасайтын боламыз. Бұл торттың рецепті негізі сатылады мастер-класстарда. Мен сіздерге тегін ұсынып отырмын. Оригинал рецепт. Тіпті тапсырысқа жасасаңыз да болады. Алдымен ыдысымызға су құйып, отқа қойып аламыз. Сосын сары майымызды салып, екеуін қосып ертеміз. Шым-шым тұз қосамыз да, жақсылап ергенше араластырып отырамыз. Толықтай массамыз еру керек, сары май еріп осындай күй болады. Сосын осылай қайнай бастаған кезде астын жай қоямыз да, сосын ұнымызды салып, бір келкі қамыр болып масса болғанға дейін, яғни біріккенге дейін араластырып отырамыз. Бірігіп осындай бір текті қамыр шыға бастайды. Сол кезде оттан алып, миксерге осылай салып, басқа ыдысқа ауыстырып, кез келген миксермен жасасаңыздар болады. Суытып аламыз, сосын артынан жұмыртқаларымызды бір-бірлеп саламыз. Барлығын осылай миксердің көмегімен араластырып отырамыз. Бізде қамыр дайын болған кезде беті осылай жылтырап, осындай қаймақ сияқты консистенцияда болады. Көріп тұрғандарыңыздай. Сосын оны осындай одноразовый мешокқа құйып, өздеріңізге ұнайтын насатканы қойып, немесе онсыз да пакетпен жасасаңыздар болады. Солай пешімізге 180-200 градуста қызарып 10-12 минут піскенге жібереміз. Біздің профитролилер пісіп жатқанда кремін жасауға кірісеміз. Мен кремді сливкимен жасаймын. Сливкиге 3 ас қасық сгущенка және 2 ас қасық қаймағымызды салып араластырамыз. Немесе сіздерге сливкимен жасалған крем қымбат десеңіздер, онда қаймақ пен сгущенкадан жасасаңыздар болады. Толық рецепті төменге қалдырып кетемін. Осылай сливкимізге жаңағы қоспаларды қосып, миксермен араластырамыз. Тәтті болғанын қаласаңыз, сахарны пудра қосуға болады. Осындай қою консистенциядағы крем шығады, өзінің формасын жақсы ұстайды. Сосын жаңағы дайын болған профитролилерімізді екі жағынан кремге батырып, осылай тарелкаларымызға орналастырамыз. Осындай үлкен тарелкамен менде 2 торт шықты бұл рецептпен. Өте нәзік, оны жасап жатқанда да байқайсыздар. Профитролик керемет болып көтеріледі. Сосын қалауларыңызша қалған кремді жағып, жемістермен немесе шоколадпен әрлесеңіздер болады. Негізі бұл торттың кремі өз қалауыңызша, маған осындай сливкимен ұнайды. Сіздер басқа да кремдерді үйде бар заттармен жасасаңыздар болады. Осылай бетіне оформленияны шоколадты ерітіп қойған болатынмын. Шынымды айтсам, бұл торт өте ерекше әдемі болып шықты, және үйдегілердің барлығына ұнады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте әдемі, қонақтарға ұсынғанға да, және менің YouTube каналыма тіркеліп кетіңіздер. Алда әлі талай керемет рецепттермен бөлісетін боламын. Видео ұнаса лайк басып кетіңіздер. Сіздермен болған Ақнұр.